Алматыда басталған құсбегілер сайысына Қазақстанның 10 аймағынан 60-қа жуық бүркітші келіпті. Арасында қашығы мен лашын, етелігімен сұңқар ұстағандар да бар. Құсбегілер сайысын ұйымдастырушы Қыран федерациясының атқарушы директоры Бағдат Мөптекқызының айтуынша, халықаралық бүркітшілер сайысы Алматыда ұйымдастырылмағанына 30 жыл болыпты. Бізде бұрын тек қана жарыстың көбінде мына бүркітшілер, сосын қаршығашылар қатысатын. Ал енді осы жарысқа бізге мына сұңқар етелігі, содан кейін мына лашын бірінші рет қатысып отыр. Ал енді басқа өңірлерде жыл сайын енді республикалық жарыстар ұйымдастырылады. Әсіресе Алматы облысында жыл сайын мына сонар республикалық жарысы өтіп жатыр. Алматы орталығындағы ипподромда өтіп жатқан сайыстың алғашқы күні қатысушылар бүркітті қолға шақыру мен шырға салу түрі бойынша өнер көрсетті. Кей құстар сол маңындағы ағаштың басына қонақтап отырып алса, кейбірі жарты шақырым жерден шақырған иесін дауысын жазбай танып барып жатты. Таулы аймақтардан келген құстардың жазық жерде иесін бірден табу қиын дейді. Бүркітші алда берген Шәліп. Негізі жалпы мына бүркітшілік өнер ауылдан жырақ сырттағы жерде болса жақсы. Егін оған қазір мынау заман талабына сай әртүрлі мүмкіндіктермен осындай стадиондарды өтіп жатыр. Бұл стадион енді бүркітке қиын. Бұл бүркіттер бұндай табиғатқа үйренбеген ғой бұлар. Қазақ даласында кең биікте тауда өмір сүріп жүрген құстар негізі кең жерде жақсы болар еді. Бүркітшілер сайысы 10 ақпан күні аяқталады. Ертең құстардың бабын сынап қоян мен түлкіге салмақ. Жарыс жеңімпазы анықталмаған жағдайда қасқырға саламыз дейді ұйымдастырушылар. Жарыстың бас жүлдесі 200 мың теңге. Нұртай Лаханұлы, Ринат Пазылбаев, Санат Нұрбек, Азат Ньюс.